Биыл Костаналық оқушылар республикалық олимпиадалар мен ғылыми жобалар байқауында 52 жүлделі орынды еленді. Ал халықаралық деңгейдегі білім жарысында 16 бала жеңіс тұғырынан көрінген. Олардың басым бөлігі математика, механика бағытында үздік деп танылып отыр. Бүгін Костанайда мерекелік шара барысында білім бәйгесінде 100-ден жүйрік шыққандарға ақшалай сертификат пен мақтау қағаздары табыс етілді. Марапатқа ие болғандардың бірі Озат мектебінің 10-шы сынып оқушысы Нұрхан Оразбай. Ол математика және механика бойынша Жолдасбеков атындағы халықаралық байқаудың жеңімпазы. Егіншілік кәсіпте тиімділігі мол, дронның жаңа түрін ұсынған. Дрон ол бізде агроөнеркәсіптікте осы астықтың көбірек молырақ өсуін және осы сол астықтың шығынын көбейтетін бактериялар мен зиянды ауруларды жою үшін. Бүгін сондай-ақ мектеп балалар көзімен деген байқаудың қорытындысы шығарылды. Өз білім ошақтарын абаттандыру жобаларының арасынан үздік деп танылған үшеуге 3 миллион теңгеден сыйақы берілді. Әрқайсысы өз жобаларын макет түрінде көрсетіп таныстырды. Оның қажеттілігін дәлелдеуге тырысты. Жобалардың бірінде мектепте ерекше балалар мен басқа оқушылардың бірлескен демалыс аймағын жасау туралы ұсыныс болды. Балалардың бәсекеге қабілетті терең білім алуына барынша жағдай жасау мемлекеттік саясаттың басым бағыты. Осы мақсатта алдағы 3 жылда облыста 14 заманауи жаңа мектеп салу жоспарланып отыр. Сонымен қатар алдағы оқу жылы 1300 бала жаңа смарт орталықта ғылыми техникалық бағыттағы үйірмелерге қатысуға мүмкіндік алады. Балаларды қорғау күніне арналған мерекелік шарада жас өрендер өз өнерлерін паш етті. Бірі аспапты ойнап ән салса, енді бірі қол өнерге қабілетін көрсетті. Асфальтта сурет салу фестиваліне 1000-ға тарта бала қатысты. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.